Сәлем, қымбатты көрермендер! Бүгінгі жасайтын салат бриллиант жүзік деп аталады. Бізге қажетті заттар: қайнатылған жұмыртқа 2 дана, 1 кішкентай қызылша, 1 қызыл сәбіз, 2 картоп, 100 грамм ірімшік, 100 грамм шұжық, майонез қажет. Сәндеу үшін анар дәндері мен 50 грамм жүгері. Барлық көкөністерді алып, видеода көрсетілгендей етіп ұсақтап тураймыз. Ірімшікті үкіштен өткізіп, салаттың бетін әрлейміз. Видеода көргендеріңіздей, ірімшіктің бетіне жүгері мен анар дәндерін қойып шығамыз. Ал, құрметті оқырмандарым, осымен салатымыз дайын. Ас болсын. Парақшаға тіркелуді ұмытпаңыздар.